Не көріп отсың тегі үңіліп, ішіне кіріп кете жаздадың ғой. Ұш! Күрпәшін ағарасай! Ой, вай! Ана қойға түскен ұрыларын ерунда, ұрлықтың новый түрі шапты. Не түрі? Кейпін оздап тастай деген. Нағарасай! Ой, ба, магазиндерді, анды валюталарға кейпін оз жасап, ұрлыққа түсіп атыр екен. Енді ана заявле не беріп соттаты батыр ма? Бірдеңе қылама ет. Не деп береді? Өзі беріп жіберген ғой. Қошты. Ақшаларын, заттарын, бәрі өздері көздері бақырап беріп жіберген ғой. Әші өтірік қойды. Соны білмейді та. Өтірік қойды адам. Сол бір сағат екі бір екінде ақса гипнозданып қалам адам. Өтірік па? Иә. Апам келмейді ғой ана. Жота. Үш күн жатып алған дейсіз. Бейсеннің үйінде ойпырмай жаңалық қой апамның жатып алған. Басқа басқа ол еді үш күн жатады деп ойламаппын апам да. Бір күннен кейін кеп қалатын еді ғой. Соның қатыны апама у беріп қатырып тастаған жоқ па әйтеуір. Оның қатынынан бәлен бәрін күтіп көріп бейсеннің қатыны страшный ғой. Байқұсты моп момахан бала еді. Адам пешенесіне жазғанын көреді екен ғой. Байқұстың қатыны таза таза айдаһар болып шықты ғой. Пейіл көрсетпейді. Пейіліне қара ғой, күлпаш пейіліне қарайды. Байқұсқа күн көрсетпейді. Жүнжіті жіберді ше. Қайтеді? Апамның балдарының ішінде ше, ең күштісі дүшен ғой енді негізі ше. Қалғандары. Бейсеннің жүрісі анау қатыннан құрып, Сәрсен анау вообще оны ұзатып жібердік Себірге. Наконайда мынау қай бір жетіскен қатын алады дейсің. Дүйсендікі де әйтеуір. Сәл сәл нормальный енді дүйсендікі. Айқыс жексеннен басқа еш қайсысы баласыны оңбады бір. Құрпаш! Я қой, апам бүгін мен қамай кеп қалатын сияқты. Азан мен сауысқан сақылда батыр. Жұмыстарымыз істейік құрсын. Сағынып кеттің апамды. Тұрып, етірақ жұмысты сен ана үйді жинап, тез-тез үйді жинап, одан кейін бар банау тамақты істеп, күбіні пісіп, бәрін істеп қой жарай ма? Апам кесе қасы сөйліп жүрі тағы да. Өй, сен не істейсің ол? Не осы мен бірден айтсам көзің бақырайып шыға келесіне. Істеймін ғой, мен де қарап жатпаймын ғой. Мен де жұмыс істеймін ғой, не істеймін анау? Не істеймін ана, нені істеймін ғой мен? Анан соны істеймін, содан кейін тағы ананы істеймін, сосын ананы істеймін. Бәрін істейміз ғой, бізде қарап жатпаймыз ғой. Ай, тұр, телефонға шұқыларым қаралып отыра берейін, кет. Шошаң, шошаң, нең бар білмейтінді сен? Мен не қатты? Бірдеңе біласың. Өтірік айтпай. Тыныш! Не болып жатыр? Сәлем бердік апа. Сәлем бердік апа. Сіз жақта мына үшеуің не білдірген айтып берейін бе сізге? Иә, не болды? Келіңіз отырыңыз айтып беремін. Апа, ойбай, не білдірдің? Сізге қазір бәрін айтып беремін. Айт, айт. Отырыңыз, түсіндіріп айтып беремін. Апа, в общем былай болды. Құрдық, үйден айырылып қалдық. Не дейді? Үйде отырғанбыз. Тұрақтымда Самат келіп біреу. Мен келген жоқ мамын көшірдіңіз. Келіп көшірдіңіз. Мен негін амбар. Мен негін амбар. Мен сен документ үйден алып тұрсын. Мен сен документ үйден алып әкеп берген жоқ мысалға. Әй, тыныш дейм. Тыныш. Тыныш деп отыр ғой. Тыныш. Мынау демалып келген мұйымның аталасын шығардыңдар ғой тіпті. Жамырамай біртіндеп айтыңдаршы айналайын. Менің бір сегіз құлағым бар ма? Біртіндеп. Апа, былай. Мына екі келініңіз бен балаңыз сізге түк жанашмай деген. Жанашмай не істеп біз сонша? Соны айтып болмай. Сіз жоқта апа, мыналар үйіңізді сатып жіберді. Ой, қойшы, Самат сен оны. Ой, сатып жібердіңдер ғой. Ешкімге үй сатылған жоқ. Иә. Сатқанда сатқан жоқпыз апа. Иә. Сатқымыз келген жоқ қой негізі. Сатқан ғой, жатпайды ғой. Бастан бастап айтып берейінші, түсіндір. Шындықты айтатын шығарсың мына дейсіз. Жағаласпай отырыңдаршы. Апа, былай болды. Қазақ болып тумағанда не терем, қазақшаны сөйлей алмай. Әке, сіз тамағыңды істеп болғаннан кейін бие саууға барып келе салшы сен. Мақұл. Айтпақшы, ертең 25-і ма? Иә. Мәссаған, ертең апам туған күн екен ғой. Иә, айтпақшы. Мәссаған, апам туған күн 24 емес пе? О, но қалай. Өзінің туған анасының туған күні қашан екенін білмейді. Кім айтты саған 25-і? Жынды, жаттап алсайшы. Апама не бірдеңе алайық та енді. Жақсы бір сыйлық алайықшы. Қандай кімде қандай идея бар?
Оған не дейе бірі? Сол жылдағыдай балау басамыз. Кішті әғіп шай жасаймыз да сарқан жасап бол. Каталог. Апам жылдағыдай емес, бейл 75-ге кеп атыр ғой. 75 жасыққа кеп атқанда сөйтіп шай ішіп төртпен отырамыз ба? Апам 74-ке толмай ма? Сен вообще сөйлемей тыныш отыра берші. Күйдіргі десеші. Түн ұйқысын төрт бөліп, тас емшегін жібіткен анасының туған күні қашан екенін білмейтін қандай балам мынау айтшы ә? Жатсыз. Ұялмайсың ба? Одан да бәріміз жиналып бір жақсы подарка берейік. 100 роза берейік. Е? Не істейді сен 100 розаңды? Айналаңа қараса міне миллион роза тұр ғой. Нормальный сыйлық алайық та. Өй, мен онда тәтті қып, дәу қып торт жасаймын да бетіне 75 деп жазып қоямын. Бұл дешево каталог, дешево. Қымбат бір сыйлық алайықшы, нормальный. О, менде бір жақсы идея бар. Не идея? Апам туған күніне мен бір келіншек алып келейін. Одан артық подарка жоқ. Шынымен де? Апамның арманы ғой Накунайды үйлендіруі. Ең күшті сыйлық болады. Қызың бар ма, дайын ба? Накунай сенде не осы не әдет сенде? Осы үйде кімнің туған күні болса соған келіншек аламын деп жүресің. Сен келіншегің бізге подарка болды ғой тек шетімізден. Сен келіншек аласың. Апама қандай қатысы бар оның? Жеке сыйлық алайық та 75-ке толып отыр. Жеке сыйлық. Давай апамды ақша жинап Меккеге жібереміз. Е, оған пошкамызды сатпасақ ақшаны қайдан табамыз? Табайық ақша жабылып жүріп. Қарызға алайық, кредитке алайық, процентке алайық. Бұл жерде қарыздар жақын жерде қойдық бүйтіп құтыламыз ғой. Ана алыстағы Меккенің қарызынан құтыла берейік те жаймен деп. Ә, не болды? Нағанай қалайсың? О, көршілер, дон. Не болды? Екі езің екі құлағыңа жетіп жүр ғой тек. Мәс. Үйім саттың ғой. Қош саттың бақыры? Бәсе, неғып мәз болып жүр десең. Бізден құтылғаныңа қуанып мәз болып жүр екенсің онда. Ой, жоқ енді. Сендер сияқты көрші таба алам ба, таба алмаймын ба енді. Қаншаға саттыр енді? Ешкім айтқанмаған ғой. 100 мың. 100 мың не? Доллар. 100 мың доллар? Жай! Ойбай, Самат. Сенің үйіңді 100 мың долларға қай ақымақ алып жүр? Өткенде 10 мың долларға өткізе алмай қойып ең ғой. Мына жігіт, Диас деген жігіт, менің үйім егесі осы. А, осы алды? А, осы алды. Сәлеметсіздер. Қош келдіңіздер. Біздің көршіміз болып отыр екенсіз ғой. Иә, иә. Қош келіпсіз, қош келіпсіз. Біз мына көршілеріңіз боламыз. Таныс қояқ. Есімім Күлпаш. Мінекей каталог. Да Накунай, енді Самат танитын шығарсыз. Енді біздің ауылға дұрыс келгенсіз. Өте керемет ауыл біздің ауыл бар ғой. Жері кең, ауасын өкпең тарылмай рахаттанып жұтасың бір. Керемет ауыл сондай. Ұнады ма? Иә, ауылдарыңыз керемет екен. Өте қатты ұнады. Осы жерден тағы бір екі үй алсам деп едім. Тағы да екі үй? Иә. Қанша қаласың? Оның бәрін не істемекшісіз? Өзім кәсіпкермін ғой. Үлкен қып зауыт соғайын деп едім ғой. А, иә, дұрыс. Соған. Үйлеріңіз сататын болсаңыздар айтыңыздар. Қанша қаласың? 100 мың доллар ғой. 100 мың доллар жақсы ғой. Бірақ бұл үйдің егесі апамыз. Біз жай квартиранттарымыз. Бұл үйдің егесі бар, апам бар ғой. Сол кісі шешеді, біз ештеңе шеше алмаймыз. Апам осы қай жаққа? Көрші ауылға кетті. 1-2 сағатта келіп қалар, сәл күтсеңіз. Ойбай, 1-2 сағат дейсіз бе? Менің уақытым жоқ. А. Самат, о, басқа үйлерді көрсете бересің ба онда? Болды, қаз. Жеңше, 100 мың доллар кетіп баратыр, ойлансай. Апам келмей тұрып сат жерсе. Қуасың ба сен? Апам келмей тұрып. Е, апамның шалынан қалған қара шаңырағын біз қайтып сатып жібереміз? Өзі шешеді. Ай, інім, бір минут ойлануға рұқсат та. Иә, ойланыңыздар. Онда мен ауланы көре берейін. Көрші. Не ойланбақсың? Қуасың ба сен, Күлпаш? Ай, 100 мың долларға сатайық та. Ойбай, бот сатамыз. Бірақ үй сенікі емес қой, менікі де емес, даже мына Накунайдікі де емес, апамдікі. Апамның шалынан қалған қара шаңырағы. Қайтып сатамыз біз? Жүресің бе? Күлпаш, мен ішіп жүре беремін ба? Енді қайтып жүресің? Үйленейік пе? Сені біреу ұстап тұр ма, үйлене бе? Жынды ма осы? Е, үйленейін десем осы. Ақша жоқ, ақша жоқ деп бар проблеманы соған алып келесіңдер ғой. Қоя тұршы үйленгеніңді. Басым ашық қой мынау. Үйімді бітіріп алайын да не дүшінді кіміз? Әдемілеп, одан да күшті қып соғып аламыз. Ойбай, екеуің қандай ақшаға таласып жатсыңдар те? Біреуін қатын аламын деп, біреуін ремонт істеймін деп. Үйдің ақшасына? Қандай үйдің ақшасы? Кім айтты саған бұны сатамыз деп? Сатпаймыз бұны, апам өзі шешеді. Күлпаш, ойлансай, 100 мың доллар ойлансай, Накунай үйленіп алады. Мен үйімді күшті қып бітіріп аламыз, дүшен екеуміз.
Екеуміз екі шу болып аламыз. Апама 50 мың доллар береміз де, қалған ақшаны үшеуіз бөліп аламыз. Төртеу деп сөйлеңіз, төртеу. Сенің не қатысың бар, кетші бар? Өзің үйің саттың, өз ақшаңа ие болсай, біздің үйдің ақшасында нең бар? Мен күрен деп тұрған жоқпын ба мен? Жынды ма? Кетші бар, іш сатылмайды бұл үй, болды, все. Екі күлбәш, 100 мың ғой, ойлансай, қаладан бәріміз қатар-қатар-қатар үй аламыз. Керек емес, қалаңда керек емес, апамның үйі апам шешеді, болды. Мен ташпаңдар. Күлбәш, ойлан. Жоқ, ойланатын түгі де жоқ. Соңғы рет ойлан. Күлбәш, ойлан деймін. Жоқ, жоқ. Күлбәш, сатайық. Сатпаймыз. Сатамыз. Апам шешеді. Жеңше, 100 мың. Ойлан. Ойлан. Сатпаймыз деймін сендерге. Сатпайсың ғой, а? Сатпаймыз. Е? Өз обалың өзіңе. Соңғы сөзің ғой, а? Лакуна, қой деймін саған. Лакуна! Лакуна? Міне, апа, бар болғаны осы. Негізі мыналарға сенуге болмайды екен. Қорқайын дедім мен бұлардан шы. Е, құмаса күлбеш, вообще ондай болған жоқ қой. Енді қандай болды? Сондай болды ғой енді, мен шындықты айтып отырмын ғой. Мен ба сені ұрған? Иә. О, оңбаған. Сен ғой қайта мені қинаған. Фашист. Апа, мен айтып берейінші сізге, мені тыңдаңызшы. Мен жаңа үйде спокойно телевизорын көріп жатқам, апа. Иә. Соны күлбеш звондады маған. Қашан звондады? Телевизор көріп звондады. Әңгімені бұза бердіңдер ғой тіпті. Саматты да тыңдайық та. Айта ғой. Содан звондады осы күлбеш. Иә. Сен үйге кел деді. Сосын үйге келдім да, сосын. Қалайсыңыз? Не болды, тыныштық па? Жақсы, Самат, жақсы келдің ба? Үйді сатып жатырмыз, Самат. Үйді сатып жатырмыз? Иә. Қанша? Айта берейін ба? 100 мың доллар. 100 мың доллар? Иә. Е, қандай ақмақ, мына үйді 100 мың долларға сатып алып жүрген. Таныс қой, Дияс деген жігіт. Өзі бизнесмен екен. Кәсіпкер, осы жерден бірдеңе соғам деп айтыр, біздің үйді ұнатып 100 мың долларға алып жатыр. Осы отыр ма? Иә. Кім апам жексендерге айттыңдар ма бір ауыз? Ой, не шаруаң бар сенің апам жексендерде? Сен Самат шақырған себебі анау ауылдағы любой адам қолын қойып беретіннен ғой сеніз. Апам қолын қойып берші қазір. Кете бұндай боқтарыңа мен араластырмаңдар. Қуасыңдар ма сендер, не істеп жатсыңдар? Бастарың қағамын сендер. Нәкүнде мына сенің үйің емес. Айтпайсың ба? Өз үйің өтпеген соң көре алмай тұрсың ба? Одан да қолын қойып бер, шоталыңды аласың. Қойып бере салшы Самат, шоталыңды береміз ғой. Шотал поталдарың керек емес, мен қазір дүйсенбі мен жексенге звондайын. Сен не шаруаң бар, звондама ешкімге, өзің звондайын қазір. Ақымақсыңдар ма сендер, жындысыңдар ма? Мейлі өзіңнен көр. Осылай болды апа бәр. Кете, мен ба сен ұрған? Сонымен сен сатып жібердің бүйді? Осы апа, бәріне кінәлі осы. Апа, мен сатқан жоқпын деймін, мыналар қинады ғой мені апа отырғызып қойып. Кім қинады сені? Сендер қинадыңдар ғой. Қашан қинады сені? Маған ұрды, сендер қинадыңдар. Жарайды, жарайды. Кім сатса ол сатсын. Ал ақша кімде? Ақша осы да, осының кетіп келген адам. Мен де бір тиын ақша жоқ өтірігін соқтым. Сен келдің ғой. Мен ол адам сенің өміріңді бір жыл көріп тұр. Сендердің үйлеріңе келіп көрдім мен. Апа, шынымен айтып отырмын апа. Апа, қалайсыздар? Қалайсың полиция балам? Жақсы, өздеріңіз не дау болды? Ай, қиналып жатырмыз. Мыналардың миы ашып қалған ба? Үйден айырылып қалдық дегеннен басқа ештеңесіне түсінбедім. Сен бірдеңе білуші ме? Апа, бұлардың негізі қатысы жоқ оған. Ауылға бір ұры келіпті. Сиқыр жасайды екен, адамдар гипноздап үйлерін тонайды екен. Ол ұсталды ма? Ұсталды, ұсталды, мойындап отыр қазір. Қысқасы былай болған негізі. Самат, доллар деген осындай бола ма? Ай, Жәмила, сен түк көрмегесің ғой. Мен саған әлі біраз нәрсе көрсетем. Дубайды көрсетем. Самат, Самат, ақшаң құтты болсын. Мені басқа көршілердің үйіне апар, сатылатын үйлерді көрейік. Әлбетте. Апам келгенше жақсылап сюрприз дайындап қояйық туған күніне. Иә. Сен жақсылап тортыңды істе. Одан кейін мен ешкім жемегенде етіп палау жасайын. Иә. Әлі Құдай, сен Сағыраш пен Қатира шақырып қойсай, сюрприз болады апама. Ананы палауды көбірек істеңдерші. Әрине. Қаттанып жейік. Бір қазан қып істеймін. Иә. Мен бауырсақ пісіріп қоямын. Бол бауырсақ пісір, чақ-чақ пісір, қорыс пісіреміз. Сәлеметсіз. Қалайсың? Қайдан жүрсің, Самат? Танысып қойыңдар, Диас.
Сәлеметсіздер ме? Менің есім Күлпәш. Мына каталог. Мен менің қайнымда қонай. Жай шешістің бе, Самат? Не істеп тұрмын, ну погоди деген робот құсап. Болық сәйс, болық сәйс. Сен отаныңды қорға. Ал сіз барып, үйдің документтерін алып шығыңыз. Сен болсаң, подруган келгенше анекдот айтып бер. Көңілімізді көтер. Бір екі помидор қол ұстасып көшеден өтпекші болыпты. Екеуі өтіп келе жатып, бірінші помидор жанына қарап қалса машинаны көріп қап. Мама, машина! Деді қап. Екіншісі, қане! Деді қап. Рахмет, ханым. Міне, Басеке, мына жерге қол қойып жіберіңіз. Екі сағаттан кейін ояныңдар. Сағат. Сонда біз гипнозды алып қаған екеміз ғой. Бәріміз шынымызды айтып отыр екеміз ғой біз. Алдам қағамыз ғой. Масқара. Сендер күлесіңдер, менен көре бересіңдер, менен көре бересіңдер. Апа, мына құжаттарыңыз. Мына үйдің құжаттары ма? Иә, үйдің құжаты. Тексеріп алыңыздар. Ой, рахмет. Абайлап жүріңіздер енді, апа. Ал деген менің үйім құжаттары ша. Бөлімшеде ғой. Ой, мен барып алайын. Бәрі түгел екен, рахмет. Түгел ма? Көре алдыңыздар ма? Болды ондай болса, мен кеттім. А, жақсы, айналайын. Абайлап жүріңіздер. Ой, болшы ғой, тұршы сізге. Рахмет, рахмет, айналайын. Сіз алға бассын. Полицияның пайдасы бар екен ғой бізге. Иә, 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 иә. Бәрі түгел, құдайға шүкір. Жақсы. О! Апам туған күні құтты болсын. Есіңізге шүкір. Апа, туған күніңіз құтты болсын. Рахмет, рахмет, айналайын. Мына сіздің бала шағаңыздың атынан, бәріміздің атынан сізге бір үй. Өз үйімді өзіме сыйладыңдар ма? Қазір жақсылап палау істейміз, шайыңды қой тамай күн. Ай, сөйтіңдерші, бір палау жейік бүгін, өзіміз бір жақсылап отырайық. Туған күн жасайшы өзім. Неше мен жексен келеді қазір? А? Қыздарымыз да келеді. Ооо, жақсы болды ғой, бәріміздің басымыз болды. Иә.